Сіз әлі ұрық болғаныңызда анаңыздың құрсағында күнде не істегеніңізді білесіз бе? Сіз күн сайын тек жеп, ішіп, ұйықтадым деп ойладыңыз ба? Шын мәнінде олай емес. Анаңыздың құрсағында жатқанда сіз күнде кем дегенде 8 нәрсені жасадыңыз. Біріншіден, амниотикалық сұйықтықты жұту. Ұрық ана жатырындағы амниотикалық сұйықтықты жұтады. Себебі амниотикалық сұйықтық жастық қызметін атқарып, сыртқы тітіргендіруді азайтады. Амниотикалық сұйықтықты жұту ұрықтың жұту қабілетін алдын ала жаттықтырып, оны туылғаннан кейін емшек сүтімен емізуге дайындайды. Екіншіден, жүзу. Жүктіліктің екінші айынан бастап біз бәріміз де амниотикалық сұйықтыққа енеміз. Бұл біз үшін үлкен жылы бассейн болып табылады. Сондықтан біз әлі жатырда болған кезде амниотикалық сұйықтықта жүзуді үйренеміз. Жаңа туған нәрестелердің жақсы жүзуінің де себебі осы. Үшіншіден, кіндікпен ойнау. Жатырдағы ұрықтың жалғыз ойыншығы кіндік. Баланың саусақтары дам жетілген соң, кіндік оның ойыншығына айналады. Кейбір ұрықтар тіпті кіндік бауды өзіне орап алады. Егер кіндік баумен ойнау қолайсыздық тудырса, олар оны жібере салады. Төртіншіден, саусақтарымен ойнау. Ана жатырындағы ұрық кіндік баумен ойнап жалыққаннан кейін, ол инстинктивті түрде саусақтарын аузына салады. Көптеген сәбилердің туғаннан соң саусақтарын соруды жақсы көруі де сондықтан. Негізінде бұл әлі ана құрсағында жатқанда дамитын инстинкт. Бесіншіден, сыртқы әлемнің дыбыстарын есту. Ұрық 24 аптаға жеткен кезде оның есту қабілеті дамып жетіледі. Ол сыртқы ортадағы дауыстарды барынша ести алады, кейде ол анасы мен әкесінің дауыстарын да естіп ажырата алады. Сол себепті балаңыз туралы жаман нәрсе айтпаңыз, әйтпесе ол ішіңізді тебеді. Алтыншыдан, физикалық жаттығулар жасау. Жүктіліктің 28 аптасынан кейін балаңыз өздігінен аяқ-қолдарын соза алады. Егер сіз ішіңізге мұқият зер салып қарасаңыз, оның қозғалыстарын анық көре аласыз. Жетіншіден, ұрықтың айналасын амниотикалық сұйықтық қоршағандықтан, есінеу барысында олар амниотикалық сұйықтықты аздап жұтып қояды. Бірақ бұл қорқынышты емес. Жатырдағы амниотикалық сұйықтық бала үшін азық болып табылады. Бұл уақытта баланың тыныс алу және ас қорыту жүйелері даму үстінде. Ықылық пен есінеу міндетті түрде болады. Және ең соңғысы ұйқы. Жүктіліктің бастапқы 3 ай бойы бала тәулік бойы ұйқыда болады. Ал жатырдың қараңғылығында бұл сөзсіз бала өміріндегі ең жақсы ұйқысы шығар. Олар ойнаудан шаршаған сайын тыныш ұйықтап кетеді, ал ана жүрегінің соққан үні олар естіген ең әдемі бесік жыры.